бұл жерде бір нәрсе айтады, қазақ халқы көп сұрайтын бір сұрақ. Неге Америка, Еуропа бірден әскер жіберіп, Мәскеуді басып алып тасталған шығара салмайды? Қазақтарым, ер төстіктің ертегісінен бері қарай түсіңдірші. Анау 10 мың жылдың алдында, анау тайпалық рулық деңгейде жүрген кездегі ер төстік, қобыланды, алпамыс, содан бері түсіңдір. Манас батырдың ертегісіне қырғыздар сенеді. Түсіңдер бері қарай. Манас батыр жоқ, Манас батыр қайтыс болған. Айшөлек те қайтыс болып кеткен. Қазақтар енді, қырғыздар бәрлерің айтады, қайтыс болып кетті, ер төстік қайтыс болды енді, қайғырмаңдар енді, 10 мың жылдың алдында қайтыс болды. Қобыланды да қайтыс болды енді, иманды болсын енді, ренжімеңдер енді. Алпамыс та қайтыс болды, Қарақалпақ, Қобыланды, Алпамыс Қарақалпаққа да ортақ. Қайтыс болды. Қайтесіңдер. Қырғыздар енді, Манас та қайтыс болды енді, қайғырма. Иманды болсын. Бетін сипатың ба болды енді, қош айт болды. Енді қайғырма, 10 мың жыл қайғырып болды, 10 мың жыл қайғырып, ой деп болды. Енді көзіңді аш, көзіңді ашып, мына дүниеге қара айналаң. Ана Қытай тұр, Атажау Қытай әлі мұртын балта шаппай тұр әлі. Әлі сол баяғыдағы жауыз, әлі сол шай өндіріп тұр. Әлі сол шайы, жібек өндіріп тұр. Шайы. Әлі сол жауыз, әлі мысық табандап келіп біз анау Монғолияның Улан Батырынан қуып мына Іле өзенін алып келді. Ертісіміздің басын алып алды, Іленің басын алып алды. Көздеріңді ашыңдар қазақтар, көздеріңді. Міне, сайда, саны, құмда ізі жоқ, орыс келіп жеріңді алып жатыр. Міне, орыс. Қайран біздің батыр ата бабалардың сол кешегі рухы. Еңіреп жылағың келеді. Мына Қырымды құтқаруға орыстың деректерінде жазылды. Қазақтың әрбір тайпасынан 10 мың, 20 мыңнан әскер жіберіп, мына Қырымды құтқаруға соғысқанбыз. Ол кезде біз әлі қазақ хандығы кезіміз. Әлі біз жаңағы орысқа бодан болмаған кезіміз. Сол Қырымды аламын деп, Қырым татарларының қолынан. Енді олардың татар атануының өзі үлкен қателік. Орыс атаған Кремский татар деп. Олар татар емес халықтар. Бірақ енді бізбен бауыр халық. Екі басынан татар да бізге бауыр, Қырым татарлар атанған халықтар да бізге бауыр. Соны құтқаруға, Қырым хандығын құтқаруға қазақ хандығының әр тайпа руынан бәленбай әскер барған. Бұл соғыс тарихта жазылған. Сол жерде қалды. Қазақтың батырлық жыр дастандарының ішіндегі Қырымның 40 батыры деген аңыз содан шығады. Ол анау бір есте жоқ ескі замандар, ертеде ешкі жүні бөлтеде дейтін заманда емес. Осы бергі заманда орыс Кавказ Оралдан асып, қазақ даласына әлі көз тігіп үлгермей, айналасында Қырымға шабуыл жасап жатқан кезде қазақтар сол орыстан құтқаруға қатысқан. Сол барған қазақтың сарбазының біразы Қырымда қалып қойды. Міне, сол орыс міне өзімізді алып қойды. Неден? Берекесіздігімізден, рушылдығымыздан, аққа жақ бола алмайтындығымыздан мені алып қойды. Қазақтар үнемі барлық нәрсені біреу істеп береді деп үміттенеді. Өзімен қатысы жоқ деп ойлайды. Содан барып мәселе ушығады. Мына жерде халық үшін күрескен біреуді, әне жерде біреу қаралап жалалап жатса, сен үндемей өз басыңды қорғап тұрсаң, бітті. Сол сәт, сол минутта сенің төбеңнен Құдайдың қарғысы жауды. Сен оңбайсың. Осыны жүрегіңмен сезінсең, шын жүрегіңмен әр адам мен мына зұлымдықты көре отырып, мен осы зұлымдыққа қарсы күреспедім. Енді мен Құдайдың қарғысына қалатын болдым ай, ойбай деп сезінсең, сол күні сен Құдайдың мейіріміне ие боласың. Сенің жүрегіңнен ақиқат кетсе, шындық кетсе, адалдық кетсе, сен қарғысқа қаласың. Әлсіз боларсың, шамаң жетпес. Тек мүмкін төсекте сал болып жатырсың. Үлкен кіші дәретіңді ел көмектесетін, бірақ тілің бар болса, айтып қал. Мынауың зұлымдық, мынау, оңбаған, Қытайға сатылған, орысқа сатылған оңбаған, мына сенің мына айтып жатқан өсегің зұлымдық, Құдайдың қарғысына қаласың деп тіліңмен болса да айтып қал. Сал бол, қол аяғыңнан жан кетіп, үлкен кіші дәретіңе де ие бола алмай жатсаң да, ақиқат үшін тілің қарекетке келсе тіліңмен айтып қал. Ал егер сен айтпай, қарақан басыңды, қара қарныңды ойласаң, қарнының қамынан аспасаң, сол сәт, сол минут, сол секундта Құдайдың қарғысы төбеңнен жауады. Жаңбыр болып жауады. Жаңбыр болып қарғысқа қаласың. Қазақтың бүгінгі басында қалған осы зұлымдықтың барлығы, қазақтың дені зұлымдыққа қарсы тұра алмағандығынан, аққа жақ бола алмағандығынан, жүрегінде ақиқаты болмағандығынан, шындық үшін күресе алмағандығынан, қарақан басының қамын ойлағандығынан болып отыр. Егер әрбір қазақ ақиқатшыл, шыншыл болғанда, жайма Құдайдың қарғысына қалмас едің. Зұлымдықтың жауабы болмай қоймайды. Әрбір зұлымдық өздеріне бір ковыр, бір бетперде, бір бүркеніш, бірдеңе жасайды. Өзінің ұлт үшін жұмыс істемеген, немесе істегісі келмеген, немесе бір мүдде үшін сатылғанын жасыру үшін қайтеді, тайпашыл болады, рушыл болады. Оларды мен қолдайтын едім, баяғыда бүйтіп қалды. Аналар жақсы еді, бүйтіп қалды. Мыналар жақсы еді, бірақ міне жері былай салынып қалды. Міне сылтау керек те. Ол сені қолдайды екен, бірақ оның бір талабына дәл келмей қалсың да. Мені қолдайды екен, бірақ бетім жалпақ болып ұнамай қалыппын да. Менің не күнәм бар, менің бетім жалпақ болса, менің не күнәм бар, мен таңдап алған жоқпын ғой. Енді мен барып Кореяға барып әпіреш жасады, бүйтіп сүйір бет болып жасады, ертең София бүйтіп шығайын ба, сағынбайын деп. Мені қолдайды екен, тіл ашты дейді. Өздерің ашындырдыңдар ғой, соттан сотқа сүйреп. Менің басымдағы бүкіл соттың 10-нан 1-ін көрсеңдер, жынды болып асыл болып қаласыңдар, арқаны іздеп кетесіңдер, қайдан насылайын деп. Қазақ тарихында мен сияқты артынан үй түрген қазақ, білмеймін, бармайын, осы заманда жоқ па білмеймін.
арнайы команда жергілікті қазақтардан, Қытайдың қазақтарынан ұйымдас 24 сағат 24 сағат автоматта атып жатқан қазақ, екінші бір қазақ тауып беріңдерші менен басқа. Енді менің тілім ашты болмай кімнің тілі ашты болады? Отырсыңдар ма қызып көріп, айпырай. Енді мынау бүйтіп айтып дейді, мынау бүйтіп айтып дейді. Сәкен не дейді екен деп, осы қорғалып қалма деп маған жібереді. Сәкен мынаған бірден айтып жіберсеңізші дейді. Анау баяғыда біз қатынын Қытайдың түрмесінен жұлып әкеліп құтқарып берген жігіттер маған жіберіп қойды. Айпырай Сәкен, мынау сені бүйтіп жамандап жатыр екен, мына Қытайдың иттері. Соған бір ауыз бірден айтасыз ба, айтасыздық па? Ей, иттің ғана баласы, сен айт соны, мен үшін сен айт дедім. Құдайдың қарғысы дейсің, сенің қатыныңды Қытайдан құтқарып алып келген біз де ит екенбіз дедім. Соның барып езуін тіле алмай, соның қасы бір ауыз айта алмаған саған Құдайдың қарғысы мен лағнеті болсын дедім. Соны маған жіберіп сен бірден айт дейді де. Міне ең керемет бізге көңіл бөлген қазақтың сиқы да. Алладың лағнеті болсын оларға. Үнсіз қалған, барлық зұлымдықты, барлық жаланы, барлық бәлені көріп тұрып, сол зұлымдыққа қарсы бір ауыз мәу дей алмағандарға Алла оның жүрегін көруші, білуші, ал оның жүрегіндегі екіжүзділік мұнафиққа, оның жүрегіндегі қорқыныш үшін Алла оған қарғысын жаудырады. Мен тілемеймін Алладан оларға қарғысты. Мен тілемеймін. Аққа жақ бола алмаған, зұлымдыққа қарсы тұра алмаған адамға Құдайдың қарғысы жауады. Ол барлық жамандыққа лайық. Ол барлық жамандыққа лайық. Мынау ертегі әлемінде жасап жатқан қазақтарым айтады. Өткенде Қарақалпақ бауырлар жазды. Қырғыздар. Аққалпақ, Қырғызда, Қарақалпақта қазақтың екі туысы бірге туған. Ноғайда, татарда біз туысымыз, Қырым татарларда туысымыз, иә. Біз мына ертегі әлемінен босайық. Біздің бәріміз көшпенді болдық қой. Отырақтасқанымыз кеше, иә. Отыр. Менің көшпенді туыстарым әлі бар. Әлі осы заман, осы минут, осы секундта көшіп қонып жүрген туыстарым әлі бар. Бізде мына ертегілер әлемінен босап, бері келіңдер деп. Жаңағы ертегілер әлемінде жасаған халықтардың сұрағы мені күйдіреді де. Кәдімгідей ызам келіп кетеді. Кәдімгідей. Неге ана Ертөстік батыр мен Қобыланды батыр бірігіп, ана Манас батыр енді туыс қой, Манасқа, давай Манас, иди сюда деп барып, соның жаңағы ана бүйте салмады дейді да. Еуропа мен НАТО барып Мәскеуді бомбалай салмай ма деген сұрақтан артық сәби сұрақ жоқ. Ондай сәби сұрақ жоқ. Ондай соғыс болмайды да. Ол неге өзінің баласын өлтіру керек? Сосын орыс оған зымыран атады. Зымыранның басына скотчтап атомын қосып жібереді. Орыстар. Қарғап сілеп боқтап отырып, ана Кирилл деген тобы бар, сүп-сүп деп сүпіліп, су шашып крестімен айналдырып атып жібереді. Содан бүкіл дүние соғыс басталады. Ол керек па соларға? Олардың назарында орыс пен украин сол бірімен бірі жүре беру керек. Олардың баласы өлмеу керек. Олардың қаласы қирамау керек. Олардың зауыты тоқтамау керек. Олардың мемлекеті қуаттана беру керек. Әсіресе орыс әлсіреу керек. Өлсе, орыс өлеу керек. Тактика қайда жатыр? Ертегі емес, шын өмір, ашты өмір. Ашты өмір. Неге? Ол елдердің саясаткерлері, ол өз халқына жауапты. Олар өз халқына жауапты. Міне, әңгіме қайда жатыр? Әңгіменің ұзындырғасы осы. Сондықтан шетелден, Еуропадан, Америкадан келіп құтқарып, қазақтар ұйықтап жатып жаңағы. Соны бір күні көктен Серікжан түсіп, не Әблязов түсіп, қазақтар ой деп есіктен қоңырау басып, тұрыңдар, Тоқаевты ұстадық, қамап тастадық. Назарбаев ана бүкіл әулетімен, тұқым жұрағатымен соттағалы жатырмыз. Тұрыңдар, беттеріңді жуып, далаға барып келіп, қолдарыңды жуып келіп, демократия деген дәмді торт пісірдік, соны жеңдер деп айтады екен, демеңдер. Ондай қиялдамаңдар. Ондай оқиға болмайды ешқашан. Бұл жердегі мәселе қазақ халқын саяси ағарту, жүректі ашу. Жүректі ашу. Неге? Неге бірде ашты айтамыз, ашынамыз? Неге бірде тәтті айтамыз? Біреуге әзіл болмайды, біреуге ащы болмайды. Ашайын деймін. Осы әр сөзімді естіп, бір лекциямнан бір қазақтың жігіті оянса, бір қазақтың қызы оянса, бір қазақтың қазір бесік тербетіп отырған анасы оянып, баласына ұлтшылдықты, ана сүтімен қосып, уағызымен тәрбиесімен жеткізсе, бір әке оянып, баласына балам ұлтыңды осылай сүй деп тәрбие берсе, менің арманым жоқ. Менің арманым жоқ. Себебі менің әкем, менің шешем мені солай тәрбиелеген. Әкеміз бізбенен баскетбол ойнайды, бізбен шахмат ойнайды, бізбен карта ойнайды. Елдердің әкелері арақ ішіп, той тойлап мәз болып, түгеннің қызы қашыпты, түген келін түсіріпті деп жүргенде, әкеміз бізбенен қазақтың әуезовін, Абайды талқылайды. Шалкизді, Доспанбетті талқылайды. Қазақтың батырлық жырлары деген 12 томдық кітапты Үрімшіден барып алып деп, мынаны жаттайсың деді маған. Қазақтың батырлық жырлары деген 12 том қалың кітап, мынандай қалың кітапты алып кел, жаттайсың деді. Сол заманда өзі коммунистердің темір тегеурінде алып кетеді, жоқ болып кетеді. Тергеп әкеледі, алып кетеді, жоқ болып кетеді. Бір тиын ақшаға қиянат жасамаған түзулігімен, тазалығымен аман қалып жүрді. Іскерлігімен аман қалып жүрді.
Сол заманда ана сен оқып жатқан Қытайдың тарихы өтірік. Міне қазақтың тарихы деп, қазақтың батырлық жырлар деген 12 томдық кітапты алып келіп маған жатта деді. Қаракерей, Қабанбай, Қанжығалы, Бөгенбай, Шапыраш, Наурызбай, Арқалық батыр, Есет батыр түк қоймай әлгі жырды жаттадық. Міне сол қазақы рухпен өскен бізбіз міне. Міне. Біздің көкеміз әскерде болып, қай жерде қанша Қытайдың басын жұлғанын айтып өтті. Біз сол рухпен өстік. Әрбір төбе, әрбір қырда қалай қанша қазақтың жаны ұшты, қанша адамды өлтірді, қалай соғыс, не үшін соғыс біліп өстік. Біз сол соғыстың өзінде болмасақ та, соғыстың өзінде болған, ұлты үшін күрескен адамдардың өз аузынан әңгімені естіп өстік. Біз сол тәрбиені көрдік. Түнгі сағат 1-2-ге дейін әкеміз отырып, бізбенен синус, косинус, тангенс, котангенс туралы есеп шығарысып отырады. Түнгі сағат 1-2-ге дейін. Біз міне. Енді осының барлығын көріп, неге тәрбие? Неге мен қазір осыны әлеуметтік желі арқылы сіздерге айтып отырмын? Ей, Құдай бізді мына орыс пен Қытайдың ортасына неге жаратты? Неге қойды? Ана арғы ата бабадан тартып, е? Манастан бастайық, Алпамыс, Қобыландыдан бастайық. Күні кешегі Қабанбай, Бөгенбай, Шапыраш, Наурызбай бәрін айтайық. Күні кешегі батырларымызды айтайық, е? Суқа батыр, Елісқан батыр, Сұлубай батыр, е? Оспан батыр, соның бәрін айтайық. Неге күресті? Не үшін күресті? Ерігіп күресті ма? Ерігіп, жаңағы, екі қолға бір жұмыс таппа, еріккеннен күресті ма? Неге? Әділет үшін, ақиқат үшін, зұлымдыққа, өктемдікке қарсы тұру үшін. Менің бүкіл лекциямның мәні мен мақсаты қазаққа осыны жеткізу. Сен аққа жақ бола алмаған күннен бастап қарғысқа қаласың. Әрбір көрген қорлығың мен зұлымдығыңның артында Құдайдың қарғысы тұр. Сен әрбір жаның қиналған кезде ойла, мен неге күреспедім деп. Осыны ойлайық. Мен жаңа айттым, әрбір осыны тыңдаған ана баласына қазақты қалай сүюді үйретсе, әрбір осыны тыңдаған әке баласына қазақты қалай сүюді үйретсе, менің арманым жоқ. Аман сау болыңыздар. Құрметпен, Серікжан Біләшев.